біздің ана диярымыздың гөзал табиаты туылған жер, ана ватанның жырлаған ұлғы тұлғалардың мәкәні. Бұл үлкеден қаншадан қанша ісімдері тілдерде дастан болған алымларыменен бірге жазушы шайырларымыз, сыңғырлаған хауазға ие қосықшыларымыз жетілісіп шықты. 20-ші әсірдегі қарақалпақ әдебиеті һәм көркем өнердің рауажлануына белсене қатынасқан қалқымыздың әжайып инсанлары Әмет Шамратов һәм Айымхан Шамратовалар міне ұсындай инсанлардың бірі еді. Белгілі шайыр, жазушы, драматург, ділмаш, жәмиетлік һәм мәмлекетлік қайраткер Әмет Шамратов һәм Әмі бойының хош хауаз бүлбілі Өзбекстан һәм Қарақалпақстан республикаларының қалқ артисті, көркем өнерімізді һәм милли мәдениетімізді дүния жүзіне танытуда үлесі үлкен Айымхан Шамратовалар өзлері туылған елінің ақиқи перзенттері болып қызмет етті. Вот соус хорошо жилар взлетен шарам с турткуле же сайт он это турткуле лгун жахс парк бар. Бергуну шенгем кшем казан битва айм хан деген артист Москвадан пткерп келпте сол бугун косайта деген. Соган мен сени афараман дед. Сонда парктын ишинде кишкене сахна бар экен. Онда үлкеніміз елі көз алдында сондай бір әжайып жаңағы аппақ әжідей қылып боялған бір уақытта Айымхан Қазымбетова дейін бермес намазына айтады деді. Сөйтіп Айымхан апа шықты, сол уақытта мен 10 жасар едім. Сондай Айымхан апа сұлу жасыл арқыттан көйлегі бар, шашларын дүзулеген, шашларын басына орап қойыпты. Сөйтіп жаңа дейін бермес намазына айтты. Сондай дауысы жақсы әжайып адам. Хәм мен уақытта Айымхан апа қайсы істі болса да бірінші болып келді. Ол өз үстінде жүді жұмыс істейді ғой, шұғылданады ғой, оқиды, үйренеді. Сонсын Айымхан апаны мен жүді сыйлаймын, жақсы көремін. Себебі Айымхан апа сол жылдары жас адам болса да, ол үлкенлердің көңілінен шығып қосық айтып, сондай сахналарда Қарақалпақ халқының бірінші актрисасы болып тілге келген адам. Әмет аға өзі Айымхан апаны әмі уақытта қолылап, қуатлап, сөйтіп, марапатлап қоятын. Әмет аға қуан. Қанеке мәдениетіміз ұраважланғандай болса, мен сондай жақсы көремін соны деп айтып отырды. Сонда Әмет ағаның мәдениетқа, әдебиетқа сондай алға ұмтылып, алдағы интеллигент адам екенін сонда түсініп едім. Кішкентай болсам түсіндім сонда. Әмет ағаның жақсы шығармаларын оқыдық. Әмет Шамратов әдебиет майданына 30-шы жылдары кіріп келді, һәм 20 жыл дауамында бұл тарауда жемісілі мейнет етеді. Ол прозаик, драматург һәм жәмиетлік іскер сыпатында кеңнен танылып үлгерді. Ал Айымхан Шамратова өзінің дәстепкі дүретушілік жұмысын Таң нұры труппасында әр түрлі образларды атқарудан бастап, сол образлары арқалы халықтың кеуілінен орын табады. 1936 жылдан басылып, оның қосықлары пластинкаларға жазып алынады. Атап айтқанда Бозатау, Шымбай намасы, Ақсынгүл, Қызлар үйге кір һәм тағы да басқалары халықтың сүйіп тыңлайтын қосықларына айланды. Айымхан Шамратова театр сахналарында бір-біріне ұсамаған қайталанбас образлар дөретті. Оның бұл минетлері үкіметіміз тарапынан мүнәсіп бағаланып, құрметті атақ, жоғары сыйлықтар алуға мәссәр болды. 1999 жылы Әмет һәм Айымхан Шамратовалардың перзентлері тарапынан Қарақалпақстанда біріншілерден болып үй музейі шөлкемлестіріледі.
Музейде өткен әсірдің 30-80 жылары аралығында Қарақалпақстанда көркем өнер һәм мәдениеттің рауажлану жолында қызмет еткен инсанлардың минетлері менен танысу мүмкіншілігіне ие боламыз. Дүнияға сондай адамлар келеді. Олар ел халқын бүткіл жаһанге танытуда аянбай минет етеді, күш жігерін жұмсайды. Олардың істеген пидайы минетлері елімізде өсіп атырған жас әулетлер үшін үлгі мектебі болып қызмет ете береді.